Кайырлы күн, хандар мен мырзалар, добрый день, уважаемые коллеги. Позвольте традиционно начать нашу новую рабочую неделю с анонса крупных событий нашей страны. Асар шаралар болып табылатындар Шанхай ынтымақтастық ұйымы үкімет башыларын кездесуі, Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні және бірінші бес жылдықтың қорытындысы шығарылатын индустрияландыру күні. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жұмыс кестесінен бастаймыз. Бүгін Ақордада елбасымыз Шанхай ынтымақтастық ұйымы мүше мемлекеттерінің үкімет басшыларымен ұжымдық кездесу өткізеді. Сондай-ақ бүгін Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев еліміздің бірқатар азаматтарына мемлекеттік наградалар тапсырылады және тәуелсіздік күніне арналған салтанатты жиынға қатысады. 22 желтоқсанда елбасымыз индустрияландыру күні аясында «Алтын сапа» және «Парыс» мемлекеттік сыйлықтары мен президентін арнайы сыйлықтарын лауреаттарын марапаттау рәсіміне және жалпы ұлттық телекөпіріне қатысады. Үкімет бағыты бойынша бүгін Қазақстан Республикасының премьер-министрі Карим Қажымұханұлы Масимов Шанхай ынтымақтастық ұйымы мүше мемлекеттері үкімет басшыларының кеңесі отырысына қатысады. 18 желтоқсанда Қазақстан Республикасының инвестициялар және даму министрлігі 2014 жылды Қазақстанда үздік инвесторларды марапаттау рәсімін өткізеді. Салтанатты шаралар аясында Риксос қонақ үйінде баспасөз конференциясы өтеді. Құрметті әріптестер, үкімет Астана Экспо 2017 халықаралық көрмесінің дайындығы жөніндегі жұмыстар жалғасуда. 24-28 желтоқсан аралығында Экспо 2017 халықаралық көрменің комиссары Рапиль Жошыбаев еліміздегі Экспо 2017 көрмесіне қатысу мәселелер бойынша Корея Республикасына және Жапонияға барады. Еліміздің өңірлерінде Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күніне арналған бірқатар мәдени көпшілік шаралар өтеді. Олардың ішінде Қарағанды қаласында өтетін Жарылғаповтың еске алуға арналған бокс бойынша халықаралық турнирді атап өткен жөн. Құрметті әріптестер, 19 желтоқсанда біздің алаңда Алматы қаласындағы әкімі Ахметжан Есимов мырзаның баспасөз конференциясы және 23 желтоқсанда Ақмола облысының әкімі Сергей Кулагин баспасөз конференциясы өтетінін назарларыңызды аударамыз. Бұл әкімнің корпусының осы жылғы соңғы баспасөз конференциялар. Сіздер осы және басқалар туралы біздің ortcom.kz сайтынан толық біле аласыздар. Уважаемые коллеги, наиболее крупными мероприятиями этой недели являются встреча глав правительств Шанхайской организации сотрудничества, День независимости Республики Казахстан, а также День индустриализации, в который будут подведены результаты первой пятилетки. Сегодня в Ақорде состоится коллективная встреча президента Казахстана с главами правительств стран ШОС. Также сегодня Нурсултан Абишевич Назарбаев вручит государственные награды гражданам страны, а также примет участие в торжественном собрании, посвященном Дню независимости. 22 декабря глава государства в рамках Дня индустриализации примет участие в общенациональном телемосте с презентацией результатов первой пятилетки, а также в церемонии награждения лауреатов премии «Алтын Сапа» Парыс, а также специальными премиями президента Казахстана. К слову, хотел бы сообщить, что в четверг 18 декабря на площадке СЦК состоится брифинг о премии социальной ответственности бизнеса «Парыс-2014». По линии правительства, сегодня, 15 декабря, премьер-министр Казахстана Карим Масимов примет участие в заседании Совета глав правительств государств-членов ШОС. В работе заседания также будут участвовать представители стран-наблюдатели при ШОС Афганистана, Ирана, Монголии, Пакистана и Индии. 18 декабря Министерство по инвестициям и развитию Республики Казахстан проведет церемонию награждения лучших инвесторов в Казахстане за 2014 год. В рамках церемонии в отеле «Риксос» состоится специальная пресс-конференция. По линии Министерства образования и науки Республики Казахстан сегодня в Казахстанском национальном университете искусств состоится церемония вручения государственных и ведомственных наград работников сферы образования. Уважаемые коллеги, правительство продолжает работу по подготовке специализированной международной выставки «Астана-экспо-2017». 24-28 декабря комиссар международной выставки Рапиль Жошыбаев посетит Корею и Японию по вопросам участия этих стран в выставке «Экспо» в нашей стране. В регионах нашей страны продолжается ряд культурно-массовых мероприятий, посвященных Дню независимости Республики Казахстан. Среди них особо хотел бы отметить международный турнир по боксу в памяти Жарлыгапова, который состоится в Караганде.
В заключение отмечу, что на площадке службы центральных коммуникаций 19 декабря состоится пресс-конференция акима города Алматы Ахмеджана Смагуловича Есимова, а 23 декабря пресс-конференция акима Акмолинской области Сергея Викторовича Кулагина. Это завершающие пресс-конференции акимовского корпуса. Более подробно об этом и о другом вы можете узнать на нашем сайте ortcom.kz. Ал енді қазір тікелей брифингге бастауға рұқсат етіңіздер. Бүгін біз сөйлей кезет бірінші тегін қазақ тіліндегі онлайн курсы және бала сөйлей кезет порталының мобильдік қосымшасын таныстырамыз. Сегодня мы хотим презентовать вам мобильное приложение первого бесплатного онлайн курса казахского языка сөйле.кз и детского развивающего портала казахский для детей бала.сөйле.кз. У нас в гостях директор фонда развития государственного языка Азат Сабметович Шалеев, заместитель исполняющего директора фонда первого президента Республики Казахстан, лидера нации Адильбека Нажбадиновича Мусабаев и менеджер по корпоративно-социальной ответственности компании Samsung Electronics Central Eurasia Ардак Багазиевна Жакижанова. Прежде всего, хотел бы поблагодарить наших гостей за участие на нашем брифинге. Енді Азат Сабметович, сізге сөз. Рахмет, Асет. Қайырлы күн, құрметті әріптестер, құрметті қазақстандықтар. Ең алдымен осындай жақсы мүмкіндікті пайдалана отырып, мен мынау ертеңгі ұлы мерекеміз еліміздің тәуелсіздік күнімен баршаңызды құттықтап қойғым келеді. Осы 23 жылда еліміз әлемдік деңгейде жеткен жетістіктеріміз жыл өткен сайын, күн өткен сайын еселене берсін деп тілеймін. Рахмет. Құрметті әріптестер, өздеріңіз жақсы білесіздер, елбасымыз мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тікелей бастамасымен құрылған біздің мемлекеттік тілді дамыту қоры жыл сайын қазақстандықтарды өзінің жақсы, жаңа, тың, қызықты жобаларымен қуантып келеді. Естеріңізде болса, осыдан бір ай, шамамен бір ай бұрын біз осы жерде тұңғыш қазақстандық айтыс атты ұлттық мессенджердің тұсауын кескен болатынбыз. Міне бір ай толмаса да осы ұлттық мессенджерімізбен бүгінде 100 мыңға жуық, 100 мыңнан астам қазақстандықтар бір бірімен хат албасып, хабар алмасып жатыр. Сондай-ақ былтыр осындай желтоқсан айында тәуелсіздік мерекесі қарсаңында мемлекеттік тілді дамыту қоры Қазақстанда тұңғыш рет қазақ тілін онлайн режимінде тегін оқуға болатын, үйренуге болатын сөйле кезет атты интернет портал ашқан болатынбыз. Бұл жобамыздың жүзеге асуына біздің қордың бас құрылтайшысы Қазақстан Республикасы елбасымыз қоры қолдау көрсетіп келеді әрдайым. Сол сияқты Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қоры қолдау көрсетіп келеді. Және өздеріңізге белгілі, мына Samsung Electronics компаниясы да бізді осы жобамыз жүзеге асыруға қолдау көрсетті. Осы ашылғалы осы интернет порталымыздың бір жылдың ішінде қазір бір жыл толып отыр. Осы біздің порталдың қызметін әлемнің әр қиырынан 250 мыңнан астам адам пайдаланған болса, бүгінгі таңда порталымызда тіркеліп, қазақ тілін күнделікті онлайн режимде үзбей үйреніп жатқандардың саны 15 мыңнан асып, міне бүгінде 16 мыңға жуықтап қалды. Уважаемые друзья, пользуясь случаем, хотелось бы поздравить вас и всех казахстанцев с наступающим Днем независимости Республики Казахстан. Как вы знаете, созданный по инициативе главы государства Нурсултана Абишевича Назарбаева Фонд развития государственного языка каждый год радует казахстанцев своими интересными новыми проектами. Буквально мы месяц назад перед вами презентовали первый казахстанский мессенджер «Айтыс». Сейчас по нашему «Айтысу» в данное время уже переписываются более 100 тысяч казахстанской молодежи. Также в прошлом году, если вы помните, в декабре месяце мы презентовали тоже первый в Казахстане интернет-портал, который обучает государственному языку в режиме онлайн и бесплатный сайт «Сөйле.кз». За год работы нашего интернет-портала его услугами воспользовались более 250
тысяч пользователей со всего мира зарегистрировались и обучаются в данное время уже около 16 тысяч человек. Мы сегодня перед вами собрались для того, чтобы презентовать мобильное приложение нашего интернет-портала «Сөйлөк.кз», а также тематического словаря «Сөздік.сөйлөк.кз». И, наконец-то, третий – это бүлдіршіндерімізге, мынау ел болам десең, бесігіңді түзе дейді ғой қазақ халқы. Сол сияқты мынау бүлдіршіндерімізге арналған жаңаға үлкен интернет портал ашайын деп отырмыз, соның тұсаукесеріне жиналып отырмыз. Оның тұсаукесерін қазір брифингіміздің екінші жартысында көрсететін боламын. Назарларыңызға рахмет. Сізге рахмет. Адильбек Нажмадинович, пожалуйста, вам слово. Құрметті қандар мен мырзалар, құрметті әріптестер, ең алдымен сіздерді еліміздің ең басты мерекесі Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күнімен Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы қорының атынан құттықтауға рұқсат етіңіздер. Осы ең төл мерекеміздің алдында ашылайын деп тұсаукесерлі өткізейін деп атқан Сөйлөк.кз интернет порталының тұсаукесері біз үшін, біздің қор үшін өте символикалық маңызы бар және дәл уақытында жасалып отқан тұсаукесер деп санаймыз. Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің және елбасының қоры тек қана әлеуметтік, мәдени, қайырымдылық жобаларды ғана емес, ғылыми және білімді арттыратын жобаларды қолдайды. Біздің қорымыздың бүкіл қызметі Қазақстан мемлекеттілігі мен патриотизмін дамыту жолында арналған. Сол үшін біз осы Қазақстан мемлекеттік тілді дамыту қорымен осы жобаны іске асырып отқанымызға өте қуаныштымыз. Осыдан дәл бір жыл бұрын Сөйлөк.кз-тің ең алғашқы тұсаукесері жасалған тұғын, оны өздеріңіз бәріңіз білесіздер. Бұл жоба Қазақстан 2050 стратегиясына және елбасымыздың қазақ тілін мемлекеттік тілдің дамыту және қолдану кеңістігін ұлғайту тапсырмасына толығымен жауап береді. Осы жылдың қараша айында бірінші Қазақстан ұлттық мессенджерінің да тұсаукесері өтті. Бұл өздеріңіз білетінде WhatsApp, Telegram сияқты мессенджерінің қазақстандық ұлттық аналогы болып табылады. Тек енді біздің азаматтарымыз тек қана қазақ, орыс және ағылшын тілінде ғана емес, мемлекеттік тіліміз қазақ тілімізде де осы мессенджер арқылы хабарласылады. Бұл жоба ұлттық IT жобасы болып табылғандықтан және қазақ тілінің дамытуында өз орынды қалатынына біз толық сенеміз. Және қазақ тілінің дамыту мақсаттарының бірі осы Экспо 2017-нің алдында да өзіндік орын табады дейміз. Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің елбасының қоры бұдан кейінде мемлекеттік дамыту қоры мен осындай жобаларды іске асыруға дайын. Добрый день, уважаемые дамы и господа, уважаемые коллеги. В первую очередь, разрешите от имени фонда первого президента Республики Казахстан, лидера нации, поздравить вас с нашим главным государственным праздником, Днем независимости Республики Казахстан. В преддверии главного нашего национального праздника фонд развития государственного языка запускает мобильное приложение «Сөйлөк.кз» и детский портал «Бала Сөйлөк.кз», что очень символично и своевременно. Фонд первого президента преследует не только социальные, культурные и благотворительные цели, в том числе образовательные, а также развитие науки. Вся наша деятельность направлена на развитие и на пропаганду идей государственности и казахстанского патриотизма. Поэтому мы, партнеры с фондом развития государственного языка и как один из главных учредителей этого фонда, гордимся тем фактом, что являемся соорганизатором уникальных национальных IT-проектов. Этот проект был разработан в целях реализации стратегии «Казахстан-2050» и отвечает на поставленные главой государства задачи по развитию, внедрению и повышению статуса государственного языка в казахстанском обществе.
Изучение казахского языка актуально не только для жителей Казахстана, но и для гостей государства, тем более в преддверии Экспо-2017. Фонд первого президента Республики Казахстан «Лидеры нации» планирует и дальше поддерживать программу продвижения казахского языка и непременно продолжит свое сотрудничество и окажет всестороннюю поддержку Фонду развития государственного языка. Рахмет. Сізге рахмет. Ардақ Бейғазиқызы, сізге сөз. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті хандар мен мырзалар. Мен де Samsung Electronics компаниясының атынан ертеңгі келе жатқан Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күнімен барлықтарыңызды құттықтайын деп едім. Өздеріңіз білетіндей, бүгінгі күні біз сөйле кезет порталының мобильдік версиясын және балаларға арналған бала сөйле кезет порталын сіздерге ұсынып отырмыз. Samsung компаниясы әр қашанда өзінің бизнесін іске асыратын мемлекеттерде сол мемлекетке бір үлесін қосуға тырысады. Сол себепті Samsung компаниясы өзінің корпоративтік, әлеуметтік жауапкершілік бағдарламасын жасаған, сол бағдарламада бірнеше бағыттарды айқындаған, соның бірден бірі білім болып табылады. Өздеріңіз білетіндей, Samsung компаниясының барлық өнімдері қазақ тілді интерфейсті қолдайды және басқа да қазақ тілді бағдарламалардың барлығын қолдайды. Осы порталды, осы кішкентай балаларға арналған бала сөйлет порталының сәттілік тілейміз. Осы сайттарды қолданушыларға үлкен көмегі тиеді деп ойлаймыз. Барлықтарыңызға рахмет. Сізге рахмет. Азат Садметұлы, сіздің презентацияңыз. Ал құрметті әріптестер, мынау біздің жаңа сөйле кезет порталымыздың мобильді қосымшасы, жаңағы интернет дүкенге бүгін таңертең ғана қостық. Кіресіздер, бәрі оңай, тіркелесіздер, тіркелгенде атыңыз, паролыңыз, міне жаңа сөздерден басталады, главный раздел жаңағы сабақтар. Сөйтіп сабақтарда жаңа сөздер. Мынау сөздердің жаңа карточкалары есте сақтау үшін, мынау жаңа сөздер сөйлердегі новые слова на фото, упражнение на запоминание, все здесь, все уроки, все слова озвучиваются, игры на запоминание, грамматика к уроку, упражнение на правильное употребление. Аудио к уроку можете прослушать за диктором несколько раз и повторять за ним, можете записывать аудио диалоги к заданиям к ним. Видео к уроку, каждому уроку есть видео урок. Дальше задание на проверку. В конце каждого урока есть тест, обучающий сдает тест. Если не устраивает его результаты теста, он заново проходит один урок. Один урок проходить несложно и время много не отнимает. Буквально 15-20 минут у вас займет. Раздел «Говорим». Там по нескольким тематикам аудиоразговорники. По-разному в кассе, в магазине, в аэропорту, в ресторане. Деген аудио с озвучкой тематической словари есть. Раздел «Читаем». В жерде «Гибратты аңгімелер», «Неше түрлі пайдалы аңгімелер бар», «Охим десеңіздер». Загружается. Раздел «Слушаем». Бұл жердің ерекшелігі, қазаққа белгілі әндер, өзімізге сол әндер мәтінімен бірге берілген, қосылып айтасыз, және сөзін жаттайсыз, қосылып айтасыз, сөйтіп қазақ тілін үйренесіздер. Раздел «Пишем». Бұл жаңа грамматика үйренгенде жазасыздар, неше алты разделден тұрады, бөліктен. Тематический словарь деген үлкен жаңағы портал, бұл сол сөйленің ішіндегі сөздік сөйле. Бұл сөздерді жаттауға адамның жаңағы соған мүмкіндік береді. Алты түрлі жаттығу мен неше түрлі тақырыптарға бөлінген жаңа етістіктер болсын, басқа сөздерді адам есте сақтауына арналған тренировкалар онда. Айландырып жібере бер Әсет, аха. Уақыт алмайық. Бұл жаңа мобильді қосымшамыз. Енді мына біздің сөйле кезетіміздің беті порталы кішкене жаңарды. Сол жерде міне жаңа балаларға арналған, оған
отдельно бөлек кірсеңіздер де болады, бала нүкте сөйле, или біздің жаңағы сөйле.кз сайтынан кірсеңіздер де болады. Мына жерде міне бәрі бүгінгі күннен кейін қанша адам оқып отыр. Жаңа тағы қосымша айта кетейін, біздің Фейсбуктегі және ВКонтактедегі парақшамызда да 5-6 мыңға адам күнделікті сол әлеуметтік желі арқылы қазақ тілін үйреніп жатыр. Ал Әсет, бала сөйлеге кіре қойыңыз. Мінекей, бала сөйле кезеттің басқы беті. Бұл жерде де міне қазір үстіне сосын келеміз. Бірінші, 6 үлкен бөліктен тұрады. Ол бөліктің ең бастапқысы бірінші міне әріптер сөйлейді, говорящий алфавит. Бұл жерде әліпбиден бастап, жаңағы балаларымыз А әрпінен бастап, жаңағы бірінші сыныпқа бәрін үйренеді, бұлардың бәрін дыбысталған, неше түрлі жаттығулары, тренировкалары бар, есте сақтайды. Міне әріптерді орнына қою, сөздерді өздері құрау, сондай. Бұл бірінші бөлім үлкен жаңағы алфавитті үйренуге арналған. Екінші бөлім сурет сөздік дейді, словарь в картинках. Міне мысалы қалада, үйде, бақта, отбасында, бөлмемде, міне мысалы қалада деген бөлікке кіресіз. Міне ескерткіш, үй, қала, алаң, осының жаттығуларына кіреміз. Мінекей алаң, бұның да дыбысталады, қала, сосын ары қарай бұларды жаттығулар уже тренировкалар. Бәрі міне балалар әріптерді алып орындарына қояды, жаңағы үйренеді. Неше түрлі жаттығулар бар. Үшінші бөлік жыл 12 ай, времена года деп аталады. Бұл жерде де балаларымыз жаңағы жыл мезгілдері, апта күндері, айлар. Міне неше түрлі жаттығулардан тұрады. Бәрі дыбысталған. Келесі бөлім көтейік, Әсет. Келесі бөліміз сандар сыры. Сандар сырында балалар бірден бастап жаңағы санауды үйренеді. Неше түрлі ойындар арқылы берілген, оларды жаңағы алу, қосу, бәрі мынау. Мысалы, түрлі-түрлі жаттығулары да бар. Санапты үйренеді, есепті үйренеді. Бұнда осы жерде айта кетейін дегенім, жаңағы здесь хочется отметить, что и мобильное приложение, и детский портал – это жаңағы демо-версия, бета-версия. Мы, люди будут свои замечания, предложения нам не, на обратной связи, электронный адрес высылать, мы будем править. Это не книга, которая вышла один раз и все. Это каждый день будет пополняться, дополняться, уроки изменяться, все. Так, на соның жаттығулары. Так, келесі бөлік көтіңіз, Әсет. Так. Төртінші бөлік, міне ойнаймыз, ойлаймыз, қызықты грамматика, балаларға арналған грамматика. Бұл жерде де мінекей түрлі ребустар, сөз жұмбақтар арқылы түрлі жаттығулар. Біреуін ашып көрсетіңіз, Әсет. Мына жерде мысалы, мына сөздерді өздері құрастырады бәрін. Неше түрлі жаттығулар да бар. Келесі, бір жаттығу көрсетесіз. Міне мына жерде кроссвордтар шешу арқылы міне мыналардың бәрін орын-орнына балалар жазады, әріптер, енді әріпті үйреніп алды ғой, соған байланысты. Ал келесі, алтын уақыттарыңызды алмайық. Жақсы деген немене, жаман деген немене, что такое хорошо, что такое плохо. Міне мынаны біріншісін бассаңыз, мысалы жаңағы мыналар міне не керек, мыналардың бәрі дыбысталған, бәрі жаңағы жақсы сөздерді үйретеді балаларға. Үлкенге рахмет айту, сәлем, амандасу, жаңағы рұқсат сұрау деген сияқты, бәрі өлеңмен дыбысталып берілген ойын арқылы. Сондай, ал сондай бөлігі бар. Міне ұқыпты бала қандай болу керек деген сияқты, еңбекқор бала қандай болу керек. Ал енді үстіндегі қосымша бөліктеріне келейік.
порталымыздың мені жерде аудио ертегілер бар. Бұлар қазақтың ертегілерін бірінші мәтінін қойып үлгермеген біз қойды. Мәтіні болады, мәтінді оқып отырып балалар, ананы тыңдап отырып, есте қалады, жаттайды. Ертегілер бәрі дыбысталған, кәдімгі кәсіби дикторлар оқыған бірнеше қазақтың ертегілер, бұлар әлі толықтырылып отырады. Оның астында мультфильмдер, қазақтың мультфильмдер, қазақстандық кәдімгі мультфильмдер көре береді онлайн режимде кез келген жаңа бәрі. Келесі, мына жерде ән айтайық балалар. Бұл тек балаларға арналған әндер, мәтінімен бірге беріледі. Балалар әріпті үйреніп алды ғой енді. Осыны оқып, өлеңді жаттап, анаған бірге қосылып айтады. Неше түрлі әндер, сонда бала бірінші тіл үйренеді, екінші сөйлеу үйренеді, үшінші ән айтып үйренеді, жан-жақты дамиды. Сол сияқты ар жағында өлең жаттау, балаларға арналған өлеңдер жаттау түрлі. Қазақша, орысша екі тілде беріледі әдей, салыстырсын, бала үйренсін деп. Санамақтар жаңағы сандарды үйрену, алу, қосуды. Тағы да қандай түрлі жұмбақтар, жаңылтпаштар жаңағы. Одан кейін, қызық екен деген бұл түрлі балаларға қызықты жаңағы түрлі мәліметтер берілген балалар енді оқып үйренді. Сосын осы жерден не қызық соларды оқиды, метаграммалар дейді. Бұлардың бәрі толықтырылып отырады, күнде-күнде дамиды, күнде-күнде бәрін толықтырып отырамыз. И келесі раздел кел ойнайық, ол жерде де бірнеше ойындар бар. Болды, ашпай-ақ қоясыз деп, уақытты алмайық. Оның бәрі өзіміздің ұлттық ойындармен толықтырып отыратын болады. Назарларыңызға рахмет. Сізге рахмет. Енді қызықтыратын сұрақтарыңызды қоюға болады. Бірінші сұрақ бақ-кезет. Сәлематсыздар ма? Айнұр Ракиша, бақ-кезет ақпараттық агенттігі. Осындай сапалы қосымша, қазақ тілінде сапалы қосымша дүниеге келіп жатқанына өте қуаныштымыз. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Ендігі сұрағым, сіздердің бұл қосымша, яғни ағылшын тілін үйренетін LingvaLeo, English Town сияқты онлайн курстарға ұқсас екен, ол жерде әрбір деңгейге өткен сайын бір ынталандыру сыйлықтарын беріп отырады. Ал сіздерде сондай қарастырылған ба, сол жайында толығырақ айтып өтсеңіз? Рахмет сұрағыңызға. Сұрағыңыз өте қызық сұрақ екен. Бізде осы мынау әлемде өздеріңіз білесіздер ғой, кез келген тілді үйрену методикасы, әдістемесі ол біркелкі болады. Оны біріншіден адам жаңа тыңдау, көру, жазу, жаттығу арқылы. Әрине, кез келген тілге үйренетін осындай порталдар бір-біріне ұқсас келеді. Сондықтан да өйткені оқылым, жазылым, тыңдалым бәрінде оны ешкім өзгер. Сол сияқты бізде ұқсас болғандықтан бізде жаңа айтып отырмын, әлеуметтік желілер арқылы қазір оқытып отырмыз, деңгеймен оқып жатыр. Мысалы, сіз айтқандай жаңа ынталандыру сыйлықтарын біз күні кеше ғана тараттық әлеуметтік желідегі жақсы оқып, көп сабақ оқып, жақсы игеріп жатқандарға біз өзіміз көріп отырамыз. Соларға біз ынталандыру сыйлықтарын тараттық кеше ғана мынау сайтымыздың ашылғанына, порталдың бір жылдығына толуына орай, тәуелсіздік күні мерекесіне орай, қазақ тіліндегі әдеби кітаптар, және аудио дисклер, неше түрлі сондай энциклопедиялар, сыйлықтар тараттық. Ондай болып тұрады келешекте де. Рахмет. Рахмет. Келесі сұрақ. Бауыржан Мұханов, Стратегия 2050 ақпарат агенттігі. Сөйле кезет порталының басты артықшылықтарын атап өттіңіз. Енді менің сұрағым, бұл порталдың негізгі аудиториялары кімдер, қай жастағы адамдар, және осы портал аясында салалық сөздіктер бар ма? Әр саланың, мысалы, техника, есеп, аудит деген секілді. Рахмет сұрағыңызға. Сұрағыңыз өте жақсы сұрақ. Бұл жаңағы ерекшеліктерін айтып өттім. Салалық сөздіктер жаңа ол түрлі мамандықтарға байланысты. Ол да біздің ойға жоспарға алған жұмысымыз, жобамыз. Оны Құдай қаласа келешекте әр түрлі мамандыққа, әр түрлі кәсіпке соларға арнап
ішіне қосамыз, мүмкін жаңа қаржыгерлерге бір бөлік сияқты, сондай экономистерге деген сияқты. Ал бұл қазір айтып отырмын, бұл қандай аудиторияға арналған? Енді біріншіден бұл ең бірінші Қазақстанда тұратын орыс тілді азаматтарға арналған. Олардың көбісі мен бізде қазір білесіздер ғой, IT технология қалай дамыған. Менде бағдарлама бар, ішінде қарап отырам күнделікті. Неше адам кіріп оқып жатыр, қай мемлекеттен кіріп оқып жатыр, қай облыстан кіріп оқып жатыр деген сияқты. Ал енді жастарын жаңағы біле алмаймын, өйткені олар өтірік жас жаңағы жазып қоюы мүмкін, кейбіреулер жазбайды деген сияқты. Бірақ негізі жастарға арналған, көп жастар, студенттер, сосын мемлекеттік қызметкерлер көбіне орыс тілді адамдар оқып жатыр. Ал тағы да бір қызық үшін айта кетейін мен сіздер, бір емес бірнеше рет маған өзім де кезіктім, ішінде де жазып қойды әлеуметтік желілерде, мынау шетелдегі кеше ғана Моңғолияда тұратын қазақтар осы портал арқылы орыс тілін үйреніп жатыр. Өзіміздегі мынау отандастарымыз шетелден келген Қазақстан, олар да осы портал арқылы орыс тілін үйреніп жатыр. Ал келешекте енді осы жерде айта кетейін, жаңағы біздің ойымыз, мақсатымыз 2017 жылы қарай, 2016 жылы бастаймыз осы порталдың орысша жаңа нұсқасы ағылшын тілінде беріледі, қазақша нұсқасы латын әліпбиімен беріледі. Оны мен айтып жүрген жерімде, өйткені мына шетелде 5 миллионнан астам біздің отандастарымыз тұрады екен шетелдерде. Олар бізге күнделікті хат жазуда, біз мына кириллицаны білмейміз, бізге латын әліпбиімен жасап берсеңіздер, нұр үстіне нұр болар еді деп. Сондай да жоспарларымыз бар. Рахмет. Сізге рахмет. 7 канал, пожалуйста, следующий вопрос. Сөзінші арнаға сұрай берген қызы. Шынымен өте сапалы жоба ұқсайды, қарап отырып өзіңіз қызық беттік. Әдетте таза қазақ тіліндегі жобалар шалажансар, қателері өріп жүрседі ғой. Сондықтан тікелей авторлар кім, қандай мамандар, сол жөнінде айтсаңыз, және бұны барынша көбірек балалар қолданып үйрену үшін қалай жарнамалайсыздар, мектептерге ұсынасыздар ма деген сұрақ. Рахмет. Рахмет сұрағыңызға. Иә, рахмет. Бұны авторлары өзіміздің отандық ғалымдар, біздің мемлекеттік тілді дамыту қорының жанында сарапшылар кеңесі деген бар. Ол да осы порталды жасаушы ғылыми әдістемелік топтың жетекшісі, филология ғылымының докторы, профессор Айман Мырзалы қызы Алдашева деген апайымыз бар. Және осы құрамның ішінде ғалымдардың тобында 5-6 ғалым бар, оның ішінде ғылым кандидаттары бар, жаңа магистранттар бар, PhD докторлары бар, өзіміздің шетелде білім алып келген жас PhD докторлары бар. Ал бағдарламашылар жасаушы өзіміздің қазақстандық жас, жаңағы тәуелсіздікпен жасты құрдас жас жігіттеріміз, өзіміздің қазақстандық жаңағы 5-6 ғалым жұмыс істейді бұл жобада, және 7-8 бағдарламашы жұмыс істейді. Өйткені бұл оңай жұмыс емес, бағдарлама жасау, әр әріптің барып орнына қою алу деген сияқты өте қиын жұмыс. Так, тағы не сұрап едіңіз, ұмытып қалдым. Мектепте жарнамалау жағы, әрине жарнамалау жағы қиын, өздеріңіз білесіздер, журналистер жақсы білесіздер ғой, сіздер күнделікті біліп отырасыз. Мына жарнамалайын десең, бәрі қаржы сұрайды, ақша жоқ. Сонымен сондықтан біз енді қолдан келгенше жарнамалаймыз, және біздің қордың бір ерекшелігі, жаңа күнделікті болмаса да тікелей мектептерге барамыз, өзіміз балабақшаларға барып түрлі ойындар, байқаулар ұйымдастырып жүреміз. Сөйтіп жүрген жерімізде жарнамалап жүреміз енді. Ол үшін сіздердің қолдарыңызда көп нәрсе. Сіздер осы туралы көп мақала жазып, көп жаңағы өздеріңіздің әлеуметтік желілеріңізде жазып жарнамаласаңыздар, бізге үлкен қолдау болатын еді. Рахмет. Рахмет. Келесі сұрақ. Будут ли еще вопросы? Если вопросов больше нет, уважаемые коллеги, хотел поблагодарить вас за активное участие, а также поблагодарить наших гостей за вклад в развитие государственности и казахского патриотизма и пожелать вам успехов и новых достижений. Также хочу напомнить, что сегодня в 15:00 у нас состоится брифинг о важном событии, о включении казахского языка в мировую систему Google Translate. Всем спасибо. На этом наш брифинг завершен.